Бұл семейде көпқабатты үйлердің сарты жаңартылады. Бұл тізімде орталық көшелердің бойында орналасқан 36 үй бар. Ғимараттардың қасбетін бояуғарын қалалық бюджеттен 280 миллион тенге бөлінет. Жалпы қалада мұндай жұмыстар 3 жыл бұрын қолға алынған. Осы уақыт аралығында 56 ғимарат ашық түске боялды. Бұл бейтарап реңктерге басымдық берілмек. Ал үш үйге тақырыптық моралдар салынады. Конечно, заявок поступает очень много. Үйлердің қасбеттерін жаңарту бойынша өтінімдер көп түсті. Бірақ комиссия тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес шешім қабылдайды. Әр үйдің жобалық сметалық құжат әзірленіп, атқарылатын жұмыстар белгіленеді.